түркі жұртынан шыққан ақыл ой алыбының бірі Қорқыт ата. Ол бір ұлттың шекарасына, бір діннің шеңберіне сыймайтын адам. Бүгінде түркі тектес халықтардың әрбірінің өз Қорқыты бар. Әркім оны бабасы санайды, әрқалай әңгімелеп аңыз ғып айтады. Қорқыт ата туралы түркі халықтарында аңыз әңгімелер көп. Соның бірі былайша сүрлеу салады. Қорқыт ана құрсағында 3 жыл бойы жатыпты. Қорқыт дүниеге келер сәтте 3 күн 3 түн бойы қара түнек орнатты. Ересектер шошып, балалар қорқыпты. Осыған орай баланың атын Қорқыт деп қойған деседі. Қорқыт ғұлама ойшыл, гуманист, философ ретінде де танымал. Олаңсаған мәңгілік өмір мекені әлемдік философиядағы құнды идеялардың бірі. Қорқыт қобыздың атасы, яғни музыка өнерінің бастауында тұрған қайнар бұлақтың бірі. Қорқыт атаның өмір сүрген кезеңі туралы түрлі болжамдар бар. Зерттеушілердің басым көпшілігі 10-шы ғасырда Оғыз Қыпшақ тайпалық бірлестігінде өмір сүрген, 95 жасында қайтыс болған деп жазады. Қорқыт ата аңыз кейіпкері, мифтік тұлға емес, тарихта болған адам. Оны айғақтайтын бұлтартпас дәйек Қорқыт ата кітабы. Оғыз Қыпшақ дәуірінен хабар берер бұл еңбек 12 жырдан тұрады.